Сирияға жұмақ іздеп баратындарға не айтасыз? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах ва салату аля набиина. На қазіргі таңдағы араб елдерінің Сирия араб республикасында болып жатқан қақтығыстар, зорлық-зомбылықтар әрине бұл мұсылман әлеміне де, жалпы әлемдік қауымдастыққа да, адамзатқа да жасалған үлкен қиянат. Дегенмен бұл Сирияда болып жатқан жайт шынайы исламмен, дұрыс Құранның насихаттарымен, Құранның құндылықтарынан алыс екендігі айдан анық. Тіпті қазіргі таңдағы Сирияның муфтиі Ахмед Бадрудин Хасун, үлкен ғұлама, әлемдік деңгейдегі ғұлама, Шафии мазғабының өкілі, бұл жихат емес екендігін, бұл кісіні қан төгіс екендігін, бейкүнә адамдарды өлтіру екендігін жариялап жатыр. Сонымен қатар таяу күндерде Мысыр елінде Әл-Азхар университетінде бүкіл әлемнің беделді ғалымдары бір ауыздан пәтуа шығарды. Сирияда болып жатқан қақтығыстар бұл мүлдем исламның қағидаларын бұзу, Құранды бұзу екендігін айтып жеткізді. Міне сондықтан да бұдан мұндай ислам жоқ, ешбір жағдайда болмаған. Тарихымызда, ислам тарихында, қазақ тарихында мұндай зорлық-зомбылық болмаған. Бұдан алыс болуымыз керек біз. Өзімізді де, өзімізді қоршаған жора жолдастарымыз бен ағайын туымаларымызды бұдан сақтауымыз керек біз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан сөзі бар. Ақыретте көптеген бүліктер болады. Сол бүліктерде өлген адам не үшін өлгендігін, өлтіріп жатқан адам не себепті өлтіріп жатқанын білмейтін заман келеді. Сол күндерге келетін болсаң, сен өлтіруші адамның қатарында болма. Өлетін адамның қатарында болсаң да, өлтірушілердің қатарынан болма деп, бұл үлкен бүлік екендігін сақтандырған. Ал адамның жаны Алланың аманаты. Бір адамға қиянат жасау ертеңгі күні Алланың алдында кешірілмейтін үлкен күнә екендігін ұмытпағаймыз.